Assalomu alaykum, efirde xabar informatsiyalik bağdarlaması. Dastlab bağdarlamamızın qısqaça mazmunu haqqında. Qoralbasan Respublikası Konstitutsiyasına biyıl 29 yıl tolmaqta. Sani münasibeti menen oqu orunlarında ötkerilgen uçrasular haqqında. Jaslar hem innovatsiya. Amerikalı studentler kegildi. Бұл Кегейлі районы Жаңабазар ауыл құралай жинде жасаған 12-ші саллы ұлыма білім беру мектебі оқушыларының өз қолдарымен жасаған су фильтрі. Умра зияратынан қайтқан бір топар жерлесілеріміз мұнасып күтіп алынды. Міне осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Конституция бұл апуа жүйе емес, негізінде атқан әрбір қадеміміз, өткен әрбір күніміз, істеген істеріміздің барлығының түп негізі конституциямыз арқылы кепілленетінін аңлауымыз зарур. Жәмиетімізде инсан һәм оның қадір-қымбатын белгілейтін бас низамымыздың қабыл етілгеніне биыл 29 жыл толмақта. Сәне алдынан орларда түрлі лажлар басылып жіберілді. Университетте болып өткен ұшырасуда дәстлеп Өзбекстан һәм Қарақалпақстан республикаларының мемлекеттік гимнлері жаңлады. Ұшырасуға Қарақалпақстан республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшылығы Даутбай Құрбанияз һәм де профессор оқытушылар қатынасып, конституциямыздың тұрмысымыздағы әһмиеті, рауажанулардағы атқаратын рөлі хақында түсініктер берді. Конституциямыздың һәрбір статьясы елімізде жасап һәм мемлекет етіп отырған бұқаралардың қайсы міндет уәкілі болуына қарамастан, олардың құқықтарын қорғауда тұрмыс тәрзінің абыдамлығын һәм рауажануын тәмелеуде әділатлы низам болып табылады. Қарақалпақстан Республикасының конституциясы 6 бөлім 26 бап 121 статьядан ібарат болып, еліміз бұқараларының құқық һәм еркіліктерін толық өз ішіне қамтыған. Мәселен, 6-шы бапта бұқаралардың міндеттері көрсетіп берілген. Бұқаралар конституция һәм низамларға әмел етуге, басқа шахслардың құқықларын, еркіліктерін, ар-намысын һәм қадір-қымбатын хүрметлеуге міндетті. 46-шы статья. Қарақалпақстан Республикасы конституциясында инсан құқығы һәм еркіліктері һәм оларға ажыратылған имканиятлар жүде көп дәрежеде екендігін біз 2022 жылы инсан құқығы һәм мәпелерін қорғау һәм абат мәхәлле жылы ет белгіленгенімен білуіміз мүмкін. Жасларға қаратылған іті бар, жүде кең көлемде болып есептелінеді. Бұны біздер жоғары оқу орындарына ажыратылған квоталардың үлкен дәрежеде ажыратылғанлығын білуіміз мүмкін. Әсіресе қаял қызларға жүде көп оқу үшін имканиятлар жаратылмақта, олар үшін оқу санының оқу квоталарының көп ажыратылғанлығын білуіміз мүмкін. Мен де осы елдің бір жас сипатында жоғары оқу орындарына кіру, яғни өзінің құқықтарына еркін тәрізде пайдалану құқығы берілген, һәм осы күнге шейін мен мысалы үшін мектепке шейінгі білімлендіру бола ма, орта арнаулы білімлендіру бола ма, һәммесінде мемлекет жаратып берген имканиятлардан пайдаланған қалда оқыдым. 2021 жылы оқуды бітірдім, һәм жоғары оқу орнына тапсырып, ымтиязды тәрізде грантикарны оқуға кірдім. Міне бұлардың барлығы конституциямыз жаратып берген имканиятлар болып есептеледі. Әрбір адам конституцияда белгілеп берілген құқықтарынан пайдаланған халда жәмиетте мүнәсіп жасауға ұмтылады. Еліміздің бүгіні, ертеңі, келешегі әйне осы бас низамымыз арқылы жаратылады. Әрбір шақс қанигерлі медициналық қызметтен пайдалану құқығына ие. Қарақалпақстан Республикасы Конституциясының 38-ші статьясы. Қарақалпақстан Республикасы Конституциясының әрбір бөлім бапам статьяларында инсан құқықлары, еркінліктері һәм міндеттері, республиканың әкімшілік аймақтық түзілісі, мемлекеттік хакимиятты шөркемлестіруге байланысты низамлар белгілеп қойылған. Қарақалпақстан медицина институтында республикамыздың конституциясының қабыл етілген күні мүнәсібетімен шөркемлестірілген салтанатлы мәжілісте бұл құқық жүйесінің мәнісі, мазмұны, мүлли низамшылық системасы, мемлекеттік ұйымдар, бұқаралық жәмиет институттарын қалыптастыру, құқық демократия мемлекет, күшлі бұқаралық жәмиет құру бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыстар хақында пікірлер орын алды. Әләжға Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшылығы Зухра Рейімова қатынасып, студенттерге конституциямызда белгіленіп қойылған құқықтарымыз хақында мағлұматлар берді. Еліміздің ғарисі рауажанның басқышыларына назер тастар екенбіз. Әлбетте, жәмиеттік саяси тұрмысымызда жүз беріп жатқан өзгерістер менен жаңалығымыз. Социал-экономикалық тарауларда ерісіп отырған жоғары нәтижелер, халқымыздың бақытлы абадан тұрмысын тәмелеу бағдарында әмелге асырылып отырған дөрекілік жұмыстар, бұлардың барлығы тек арнамыз жаратып берген имканиятлардан екенін және бір мәрте терең аңғармыз. Солай екен, қанша дәуірлер өтсе де баршамыз мақтаныш етеді конституциямыз,
bizim Qarağaqstan Respublikamızın suverenitetin bekemdeudun, elimizden bundan bulay da rawajlanudun, xalqımızın tınışam, abadam turmusun taminudun bekem tekarı sıfatında keulerden teren orn eledi. Салтанатлы ылаж давамында республика конституциясы тикарында Карагалпакстандын өз низамы менен бекемленген мамлекеттик белгилери, байрагы, гербы һәм гимнине ие экенлиги де атап өтүлүп, бул республикада жасаушы һәр бир пухара үчүн мактаныч коятатыгылыгы, халк мапилери бул хужжет менен жана да бекемленгенлиги хакында пикирлер билдирилди. Жасыл макан шеңбериндеги жана бир жаңалык аналар багын жаратуу. Мамлекетибиз бойлоп жаңаша басылма сыпатында колго алынган бул ылаж алле качан эң жайып көпчүлүк орлорда дастлепки аналар багы жаратылмакта. Hürmetli prezidentimiz başlaması menen kelecekti oylap, alıp barılıp atırgan abadalaştıruu hem köklemzarlaştıruu jumıslary bugünkü künge kelip, hakiki milli hareketke aylanıp barmakta. Hazırgı wakta Şımbay rayonunun kaysa aymağına barsanız da, orlarda abadalaştıruu, köklemzarlaştıruu jumıslarının guası bolasız. Rayon aymağında bol ılaş şeŋberinde sinuti jumıslar belgilenip alınıp, köşe hem kıyabalarga egile tugun terek nelleri tiyisli mekemeler tarapinen jetkerip berilmekte. Бул багдардагы жумуштар райондагы рухийлык маканында да шөкөмөскөлүк менен алып барылмакта. Бул жерде улуу бабаларыбыз Бердак Каргабай улы, Кунхожа Ибрахим улы, сонун менен бирге Ахымбет Бакса эстелик кабрлери атрапларына ар кыйлы гүлдөр, тереклер эгүүчүлөрү шөкөмөскөлүк менен алып барылмакта. Бундай келечекти ойлоп алып барылып аткан жумуштарга өзлөрүнүн үлөсүн кошуу максатында нуранилар, жаштарыбыз белсенділиги менен көзгө түшпөктө. Bugün rayonumuzda ahmiyetli kurtkun joybarı şeŋberinde ülken ilajlar amelge asırılmakta. Solardın biri minde körüp turganıñızdai rayonumuzdagı en közge körüngen körkem orlardan hamme puharalardın ziyarat orny esaplanğan makbarada abadalaştıruu köklemzarlaştıruu jumıslary amelge asırılmakta. Usunday ilajlarda bizlerdin rayonumuzda da sol jaslar çölkemi, volontyorlar, sardarlar kenesi, keuli jaslar topları da özlerinin ülesin kospakta. Kalay berse tek kana sol köklemzarlaştıruu jumıslarında üles kosup koymastan sosyalık jardemge muhtaj bolgan, yamasa jalgız basa keksilerin üy atrafın abadalaştırıp üyünün atraflarına nal egude de özlerinin jardemlerini bermekte. Rayonda her bir mekeme karxana, her bir pukara bul kayırlı iske, özlerinin ülesin kosuğa hareket etpekte. Asırese bunday jemiyetlik jumıslarda, özlerinin belsendilik menen közge tüsüp jatırgan rayonun hayal kızları da şette kalmadı. Rayonluk şaŋarak hem hayal kızlar bölümü baslaması menen, rayon hakimligi, hem memleketlik toy kojalgı menen birgelikte, analar jasıl makan uşun ilajı bolup öttü. Usu tikarda rayondagı Tazgara aul pukaralar jıyna aymağınan, analar bağış ökünmestirilip, oğan hayal kızlar miğün ellerini alıp gelip, jaŋa bakka egü jumıslarını alıp bardı. Бул аналар багы шүркүнмөстүргени биз хаял кызлар үчүн жүдө үлкен кубаныч болуп байрам байрамдай болуп белгилеп атырбыз. Бүгүн өз коллары менен нал тигип элдин элге калкка үлкен жаксы патияларын айтып аналарыбыз бүгүн аналар багын шүркүнмөстүрүүдө акцияга жүдө жаксы катнашты. Налын эгип жерге тукум таслап бүгүн баг жаратылды. Куда халесе усу багдан үлкен жаксы мивелер өнүп чыгып, элге калкка пайдасы тиетүгүн хан бак шүркөмлөштүрүлөт, бак төрөйдү деп биздер үмүт этебиз. Өлкөмүздө алып барылып аткан мындай жумуштар келечекте атрапыбыздын жасыл аймакларга айланууда, сонун менен бирге экологиялык жагдайды жакшылауда өзүнүн натыйжесин берүү анык. Арал бою халкынын эң үлкен машкаласы болгон экология маселесин чечүүгө бүткүл дүйнө кең жамиятчылыгы этибар караткан. Бүгүн бул этибар тек гана кагаз жүзүндө эмес, амилий иштер менен далилденип атыр. Маселен, Америка Курама Штаттары Колумбия университети студенттери һәм Арал боюна дүйнөзүлүк кайрыкомук шөлкөмү агзалары Кегели районунда болуп, 2 апта давамында бир катар жойбарларды амелге асырды. Тикарнан мектеп окуучуларынын инженерлик кабилетин ровожандыруу, инновациялык идеялар һәм технологияларга болгон кызыгуу ушлугун эледе асырууга этибар каратылды. Кегели району Жаңа Базар аул пухаралар жыйында жайгашкан 12-салы Улума орта билим берүү мектебинде Өзбекстан экологиялык аракети, Карагалпакстан Республикасы халык билимдери министрлиги һәм Өзбекстан экологиялык партиясы менен биргеликте инновациялык идеялар һәм технологиялар атамасында көргөзбө өткөрүлдү. Оган келген меймандар дастлеп мектеп окуучулары тарапынан көргөзбөгө коюлган түрлү робот техникалар һәм башка да инновациялык ойлоп табуулар менен жакындан танышты. Этибарлысы булардын барлыгы окуучулар өз коллары менен жасаган. Бундан соң
мектепте Америка Құрама Штаттарының Колумбия университеті студенттері тарапынан 2 апта давамында мелге асырылған жойбарлардың нәтижелеріне арналған әләж өткелді. Онда сөзге шыққандар бүгінгі күнде елімізде жастарға қаратылып отырған үлкен ітібар хақында айтып өтті. Соның менен бірге осындай мүмкіншіліктерден нәтижелі пайдаланып отырған келешек иелерін мақтаныш пенен тілге алды. Сондай-ақ әмелге асырылған жойбарлар хақында да мағлұматлар беріліп, онда қатынасқан оқушылардың қабілеттері жоғары бағаланды. Hazır mineki ülken körgütmelerini koyuptu. Kişkentay mektepten 5-6 asıp etsemiz 7-8 klasının balları so fizika pänning so mekanikasından baslap so elektroteknikasına deyingi tüsünüklerge bir keng türde bilimli bolup kalganın körüp bizler guası bolup atırmız. Kollarına sol üskenelerden maketlerini islep kerek bolatın bolsa onların hareket etu mekanizmlerin so 6-7 klasının ballarını körsetip atırganı bizlerge. Бұл келешекте бұлар белгілі инженер болып шығады. Бүгін біздер мәселеке елімізге шетелдің мен деген мәселеке қарханаларынан келген су тазалайтын үскенелерді әкеліп отырған болсақ, біз ойлаймыз жақын келешекте сол үскенелерді бүгінгі мінекей тәжірибе өткеріліп отырып, тәжірибені көрсетіп отырған сол біздің өздеріміздің балаларымыз бір дүнияға белгілі инженер болады деген иманымыз кәмілі болып отырды. Бұдан соң меймандар мектепте 2 апта давамында мелге асырылған жұмыстармен жақыннан танысты. Бұл жерде америкалық студенттер аймақтың экологиялық шариатынан келіп шыққан халда бірінші нөбетте ішімдік су мәселесін шешуді реже қылған. Мектеп имаратында жер астынан келетін ащы суды тазалап беруші фильтр үскенесі орнатылған. Итбарлы тарап сонда оны орнату процесі тікелей мектеп оқушыларының өздері алып барған. Сырт елі студенттердің қолдап-қуатлауыменен әлбетте. Бұл фильтр су тазалау вазипасын атқарады. Оның бірінші бөлімі судағы барлық құмларды өзіне тартып алады. Ал екінші бөлімімізді судағы барлық тұздарды, микробтарды өзіне тартып алады. Үшінші бөлімі есе суға адам организмі үшін керек болған заттарды өзі қосып береді. Кейін бұл фильтрден су бошқаға ағады, бошқадан рафинаға ағады. Бұл болса біздер өзіміз қолдан соққан қолбасылық фильтр. Бұнда біздер бірінші пақтаны пайдаландық. Пақтадан кейін оның үстіне марлы қойдық. Марлының үстіне угол дәріні қойдық. Кейін топырақ, кейін шебін тас. Бұл бізде тазаланбаған су. Ал бұл болса істеген нәтижемізді фильтрленген су. Бұл көрінісі өзі айтып беріп тұрды. Бұл біздің фильтр станция топарының істеген жұмыслары. Екі апта давамында біз мектебімізге осы фильтр станциясын құрдық. Фильтр үскенесінің орнатылуы менен мектеп жамааты һәм оқушылар таза ішімдік суы менен тәмінленді. Бұл әлбетте аймақтағы бұқаралардың саламатлығы үшін да оғада әхметлі болды. Бұл Кегейлі районы Жаңабазар ауыл бұқаралар жинында жасалған 12-ші саллы ұлыма білім беру мектебі оқушыларының өз қолдарымен жасаған су фильтрі. Судың дәмі һәр қашанғыдан, яғни таза су ішуге һәр тарифлеме жауап береді талапты. Әлбетте бұл үскене бұл мектеп үшін ұзақ уақыт пайдалану мүмкіншілігін бермес, бірақ сол жастардың алған білімлері, олардың үйренген білімлері оларға өмір давамында қызмет етуі анық. Негізінде бүгінгі әмелге асырылған жойбардан көзделген тек арғы мақсатты әйне осы негізінде. Сондай-ақ бүгін елімізде судың тамтарсылығы сезіліп отырған дәуірде су үнемдеуші технологиялардан кейін пайдалану заман талабына айланды. Бұны жақсы аңлаған жойбар текаршылары мектеп оқушыларының бұл бағдарда да білімдерін қалыптастыруға айрықша диққат қаратты. Яғни мектеп атрапындағы жер майданына егілген теректерге тамшылатып суғару технологиялары орнатылды. Бұнда да оқушылар қатынасуына айрықша ахмет қаратылды. We worked with a group of 80 students. To educate them about ecology and engineering and how 2 апта давамында біз өзіміздің жойбарларымызды, яғни инженерлік тарауын экологиялық машқалаларды шешуде қаншалықты қолданылуы хақында сабақтарды алып бардық. Сабақтар давамында мектеп оқушыларына бір шарт қойылған еді. Олардың жеке өзінің жойбарларын рауаждандыру, яғни $150-дан $250-ға шекен болған кіші жойбарлардың алтауын өздерінің қалеуіне бола орынлауы керек. Һәм оған біздер менен келген жас студенттер жәрдем беруі керек еді. Көріп тұрғаныңыздай бұл жердегі жойбарлардың бәршесін мектеп оқушылары істеді. Білесіз бе, ең жақсы инвестиция білімлендіруге қаратылған инвестиция. Біз Қарақалпақстанда Кегейлден тысқары Қанлыкөл районында да бір мектепке фильтр станциясын құрдық. Бұлар мектеп оқушыларына һәм осы жерде жасаушы халыққа қызмет етеді. Біз жастардың өз атрапында болып отырған машқалаларды шешуде жеке белсенділігін көрсетіп, өз жойбарларын рауаждандыруын қалаймыз.
Hakikatında bugün bu mektepte emelge asırılgan barlıq joybarlarda birinci nöbette okuşlarının katnasuına, tikeli öz kolları menen zamanogoy teknologiyalardı ornatu hem onundan paylanuına itibar karatılgan. Bu degeni bugünkü jüz berip atırgan ekologiyalık maşkalalardın inovasiyalık şeşimi uşun usunday jaslardın birgelikte hareket etuinin baslanuı. Tadbirinin asasi maksadı yaşlarına inovasyon gayeler, inovasyon teknologiyalarına ve ameliyatki mana şu gayelerini tatbik etişke karatılgan. Bette biz kurgazmanı kurganımız 6. 7. 8. ve 9. sınıf okuyucuları acayip bir yeçimlerini topgan. Bu zamanavi yeçimlerini albatta ertege ameliyatki sanatki tatbik etmesek bulmaydı. Çünkü bu ekolojik cihattan murakkep şaraytta albatta yangi gayeler kerek bo'ladi. Bitta o'simlik dunyosini saqlab qolish, tabiatimizni asrab avaylash, tabiiy sharoitlarni yaxshilash, suv muammosini yechish, kichik suv bilan ta'minlash aholini. Albatta bu katta muammolar va yechimni kutayotgan masalalar. Mana shu yechimda g'oyalarimizni, bojonlarimizni yangi g'oyalar albatta o'z o'ringa ega. Biz esa bu xatti-harakatlarga, fidoi xatti-harakatlarga yordam berishga va qo'llab-quvvatlashga tayyormiz va amaliyotga bu g'oyalarni albatta tatbiq etishga tayyormiz. Aral bo'yi aymog'ida yashovchi xalqning ekologiyalik mashg'alalarga unamli shishim tavuda tek qana mamlakatimiz emas, butkul dunyo bas qatirmoqda. Bugun biz so'z etgan baslamalar, joybarlar bo'lsa, yaqin kelajakda o'z natijasini berishi so'zsiz. E'tiborlisi, bunday qayrli ishlar respublikamizning boshqa da o'rinlarida davom etmoqda. Ауыл қожалығында интенсив технологияларды қолдану. Өзбекстан Республикасы президенті жанындағы Арал бойы халықаралық инновациялық орайы тарапынан пайтақтымызда өткелген семинар міне осылай аталды. Аграр тарауқан егілерінің бақшылық һәм су үнемдеуші технологиялар бойынша білім һәм тәжірибесін арттыруға бағдарланған ләж қазіргі репортажымызда. Қанегелер тарапынан үйренілген зерттеулер соны көрсетеді, Өзбекстанда ақырғы 10 жылда су көлемі 12%-ке төмендеген. Міне осындай шариатта аграр тарауда су үнемдеуші технологияларды кең қолдану әр қашанғыдан да ахметлі мәселелерден бірі болып қалмақта. Қарақалпақстанда суғарылатын жер майдандары өнімділігін асыру, деградация процестеріне қарсы күресу һәм ауыл қожалығы егірлерінен жоғары өнім алу мақсатында ілімі тикарланған ләжлер ұсыну, атап айтқанда суғарылатын жер майдандарына күзге шүдігер алдынан фосфорлы төгілілерді 70%, калийлі төгілілерді 50% әмде органикалық төгілілерден гектарына 20-30 тонна ямаса, компост формасында 15-20 тоннадан салу талап етіледі. Семинарда бұл бағдарда республикамызда бақшылықты ауыжландыру, су тежеуші технологияларды әмелетқа енгізуге байланысылы қабыл етілген нызам хүжетлері, оларда берілген жеңілік кәм преференциялар бойынша мағлұматлар келтірілді. Қарақалпақстан республикасында бақшылықты ауыжландыру, диқаншылықта су үнемдеуші технологияларды қолдану, бұқаралардың қитақ жерлеріне нәтижелі пайдалану бойынша әмелге асырылып отырған жұмыстар һәм келешектегі ахметлі вазифалар хақында түсініктер берілді. Бұқаралардың қитақ жерлеріне нәтижелі пайдалану, аймақтың климат топырақ шарайатларын инабатқа алған алда бақшылықтар ауыжландыру, суды тежеуге байланысты әмели ұсыныслар кіртілді. Семинарда қанегелер тарапынан суғару түрлері һәм қолдану ұсынулары қатынасушыларға слайдларда көрсетіп өтілді. Семинардан өтудің мақсат әлбетте сол арқа райондар болған Қоңырат, Мойнақ, Бозатау райондарындағы сол ауыл қожалығына тиісті, су қожалығына тиісті һәм де сол басқа да диқан фермер қожалықтарының сол басшылары қатынасып отырыпты. Міне соларды көлік білерін ең ақырғы инновацион технологиялармен шетелде сол қазіргі күнде қолданып жатқан шөлді өзестіру бойынша міне сусыздықты тамтарсығында сулардан нәтижелі пайдалану үшін инновацион технологияларды оларға үйрету һәм қолдау бойынша болады. Қазіргі шетелде болып отырған инновациялар бойынша таныстырып өттік. Міне мысал етіп айтатын болсақ, Қытай Халық Республикасының Сизен қаласында география һәм экология институтының міне жаңа жер астынан тамшы суғару системасы. Қазір сол міне райондардан келіп отырған міне сол мекеме басшылары нелеріне, қанегелеріне, ауыл жаңалық пәндіктерін қанегелеріне үйретіп бардық. Міне олар әлбетте міне сол өздерінің сол райондарына һәм де басқа да сол қарапасы жүгасының арқа райондарына бір жақсы эффект береді деген ниеттеміз. Қарақалпақ шарайты деген тұпырақ күн сайты деген жәбәнен шүндәулер бәті көтерілді.
Herde küçük ölçümlü teknolojileri, tecrübe teknolojilerden kendi kılıp faydalanış mümkünlüğü degen meselelere hem itibar qaratıldı. Sebebi katta meydanlarda tamşatıp suğarış meseleleri özünü oranını topgan, yönelişlerini topgan, juda ko'p teknolojilere kirib keldi respublikamizga. Ular mahalliylashtirildi tamşatıp suğarış. Lekin buni endi aholi tomorqalarida zamonaviy usullardan foydalanish masalasi katta bir muhokamalarga sabab bo'ldi va malakali mutaxassislar tomonidan o'zlarining taklif tavsiyalari berildi. Yana shu o'rinda bog'dorchilikni rivojlantirishda ularni bog'larni kasallik va zararkunandalardan asrash masalalari ham dorzab masala sifatida ko'tarildi va ularga ishlov berishda aholini ham bu boradagi bilimini oshirish zaruriyati borligi qayd etildi. O'ylaymanki, mana shunday joylarda o'tkazilgan seminarlar mutaxassislar ishtirokida yakun topishi, kelgusida buni davom etishi, ya'ni bu sohada qilinayotgan ishlarni yanada bir yuqori darajaga chiqarishga bir asosiy sabab bo'ladi deb o'ylayman. Ullatib sondayoq qariqlarga plyonka to'sib sug'aruv ham uning afzalliklari haqida da qatnashuvchilar keng tushuniklar oldi. Соңғы жылдары мүмін мұсылмандар үшін умра хаж зияратларын орындауға қолайлы шараятларды жаратуға елімізде айрықша әтібар қаратылмақта. Мәселен, алдынлары умра зияратына пұқараларымыз шекленген квотаменен жіберілген болса, жақын жылдар ішінде зияратқа бару жыл дауамында квотасыз әмелге асырылатұғын болды. Сондай имканияттан пайдаланып, Саудия Арабстанынан сапардан қайтқан жерлесілеріміз Нүкіс халықаралық аэропортында күтіп алынды. Мұсылман халқы бар екен, хәммеде мүбәрек хаж әмелерін орындауды ниет етеді. Бірақ бұл үшін хәмменің де имканияты бола бермейді. Міне ұсыны есепқа алған халда президентіміз бастамасы мен хаж һәм умра сапары барысында көрсетіліп отырған қызметлердің сапасын еледе арттыру, сарпланатын қаражатларды арзанластыру үшін арнаулы іс-шаралар өткізіліп, Сауди Арабстандағы шеркетлермен сөйлесулер алып барып, еліміз мұсылмандары үшін ұнамлы бір қанша келісімдерге ерісілген еді. Соның нәтижесі ұзақ дауам еткен карантиннен соң зияратты ниет еткенлерге жол ашылды. Міне қазір ғана умра зияратынан қайтқан жерлестерімізді алып ұшқан самолет Нүкіс халықаралық аэропортына келіп қонды. Бұл жерде умра зияратынан қайтқан 47 жерлесеміз өздерінің сапар тәсірлерімен бөліседі. Ассаламу алейкум. Зияратларыңыз қабыл болсын. Мұсылман инсанға бұйырылған бір әмелердің бірі. Өзіңіз қандай болып қайттыңыз сапардан? Assalamu alaikum. Avvalan bar şu bizler de şunlar şu yaklara gibarıp hemen arsana teşkil kılgan birinci prezidentimiz keyin teşkil kılgan şu yerde Taşkent'te hemen dini idaralarga şu yerde işletilen adamlarga hemen mün mün rahmet. Şunday acayip qanday barışımız, kelişimiz, uyaqda aylanganimiz, ziyarat qilganimiz, ravzalarga kirganimiz, tavaf qilganlarimiz hammasi juda ajoyib bo'ldi. Endi yatadigan yerlarimiz endi uni aytmasa ham bo'ladi. Yaqin, Madinada ham yaqin, tavaf qilgan Makkada ham yaqin. Uslovyalari dam yaxshi, ikki odam ikki odamdan yotdik. Ovqatlari endi bemalol qancha yegimiz kelsa turli-turli ovqat, har xil ovqatlardan bor. Hech charchamadik, hech qayg'irmadik, hech nimasi borib, aylanib kelib dam olib, yana ketamiz, yana boramiz. Kuniga 3-4 marta tavaf qilganimiz bo'ldi. 7 martadan 3 marta, 4 marta qilganlar bo'ldi. Keyin bu yoqqa ziyorat qildik. Hammasiga avtobus tayin, bordik, keldik. Shunday ulkan hoji otamiz, ellik boshimiz hammalarni aytib berib, yaxshi tushuntirib o'tirdilar. Dim yaxshi ziyorat qilib qaytdi. Umra safarida juda bir paklenib, kiyuvlarimiz qatirjon bo'lib, bir Alloh taolaning uyiga borib, jannatga kirgandek bo'lib, sonday bir nalistidek bo'lib qaytdik deb o'ylayman. Ne со өзіміздің толған жерімізге келгенімізге жұда қуаншылыман. Президентімізге осындай шариатлар жаратып берген үшін басшыларымызға міндеттаршылық білдіремін. Рахмет. Өмір деген зиярат деген, зиярат деген пакт адамның қалбын, рухын тазалайтын нәрсе. Осындай жақсы-жақсы әмірлерді қыла берсек елімізге, жұртымызға көп шарапат тиеді. Һәм мінекей осы Қарабақстанда мінекей кеше пандемияда көп зиян беріп
bitti. Sondaylardan asırağay, solarga dua kıldık. Kudayım yerimiz yurtumuz tınış boğay, aralımız suğat olğay, amıderiyamız suğat olğay, dihancaklardın benet kırmanı boğay, şarvalardın şarvalarına ösüm bergey. Hem yerimizde yurtumuzda yendi baraman deyip talap kılıp durgan başka insanlara kudayım Allah Teala jetire bergey. Kudayım ısındatın şıkkı bar devam bop durgay. Айтуу мүмкүн, булардын барлыгы мамлекетибизде пухаралар мафлерин көздөп, амелге асырылып отурган халыкчыл саясаттын ийгиликлесилердин амели көрүнүшү. Бағдарламамызды спорт жаңалықтары менен давам етеміз. Хабарыңыз бар, Бірлескен Араб Әмірлігінде қылышбазылық бойынша жастар арасында жаһан чемпионаты болып өтпекте. Бұл чемпионатта Өзбекстан сайланды командасы құрамында жерлесіміз Зайнап Дайбекова да еліміз байрағын көкілерге көтеру үшін белдесулер алып барып жатыр. Қыздар арасында сабле бағдары бойынша ярым финалға шекенгі жолды басып өткен спортшымыз жаһан чемпионатының қола медаліне ие болды. Хабаршымыз Зайнап Дайбекованың тренерімен телефон арқылы байланды. 2-13 апрель аралығында Араб Әмірлігі Дубай қаласында қылышбазылық бойынша жаһан чемпионаты жастар арасында болып өтіп отырды. Бұл жарысқа міне қарылпасталы спортшылар жақсы қатынасып отырды. Міне кеше жекелік басшылар жұмақланды, һәм жекелік басшылардың жұмағына қарағанда Зайнап Дайбекова жаһанды сыйлы 3-ші орында иеленуге ерісті. Ол дәстүрлі бірінші айналма басқышта көптеген қарсыласын инкарнациясыз қалдырды, һәм олимпия басқышына өткенде бұл бірінші басқышта франциялық қызға нұсқты, оны жеңді, кейін англиялық қызды жеңді, кейін кореялық қыздан үстем келіп, кейін италиялық қызды жеңіп, күшті төрлікке кірді, һәм күшті төрлікте америкалық қызға жеңіліске ұшырап, сыйлы 3-ші орында жеңіп алды. Бұл жарысқа 200-ге жақын қыздар қатынасты. Бұл ең үлкен жарыстардың бірі болды. Һәм енді балаларымыз, қызларымыз командалық есепте Мамутов Шерзат, Кенжебай Пазылбеклер, һәм Пердебай мен Густалдар, Зайнап Дайбекова бәрі командалық басқышта жарыстарын дауым етпекте. Бізде әзір сөз қылар еді. Алдында һәр дайымдай хабар айқындағы мағлұматпен танысың. Және жаңа хабарлармен көріскенше сау, саламат бол. Қарақалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 5 апрель күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтылы болып, жауын-шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыстан секундына 7-12 метр тезлігінде еседі. Айрым орынларда самалдың тезлігі күшейіп 17-22 метр секундқа жетеді. Үстірт егісігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 5-10 градус, күндіз 14-19 градус атырапында жылы болады. Мойна, Қоңырат һәм Бозатау районларында хауаның температурасы түнгі уақытлары 8-13 градус жылы, күндіз уақытлары 17-22 градус атырапында жылы болуы күтіледі. Қалныкөл, Шоманай, Хожелі районларында хауаның температурасы түнде 9-14 градус, күндіз 18-23 градус жылы болады. Тахетас, Кигилі һәм Нукс районларында хауаның температурасы түнде 9-14 градус, күндіз 18-23 градус жылы болады. Тақтагөпір, Қараөзек, Қамшынбай районларында хауаның температурасы түнгі уақытлары 8-13 градус жылы, күндіз 17-22 градус атырапында жылы болуы күтіледі. Амударья, Беруни, Еліқала һәм Төрткүл районларында хауаның температурасы түнде 11-16 градус, күндіз 20-25 градус жылы болады. Пайтақтымыз Нөкс қаласында түнгі уақытлары 12-14 градус, күндіз 20-22 градус жылы болуы күтіледі.